Президент архивы және облыстық мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының ұйымдастыруымен 3-ші республикалық жас архившілер конкурсы өтті. Байқауға өңірімізден және еліміздің өзге де аймақтарынан 8 команда қатысты. Осыдан 2 жыл бұрын Қазақстан Республикасы президенті архиві мен Алматы мемлекеттік архивінің ұйымдастыруымен өткен додада сыр елінің жас мұрағатшылары бас жүлдені жеңіп алған. Эстафетаны әрі қарай жалғастыру облыстың архившілеріне жүктелген болатын. 2 жыл сайын өтетін конкурстың мақсаты жас маман арасында бәсекеге қабілеттілікті дамыту, еңбек ресурсының сапасын арттыру. Әр облыстан келген жас архившілардың енді барлық оларда қандай жұмыс атқарылып жатыр, солармен тәжірибе алмасып, бір-бірімізбен танысып, құжаттарымен танысып, сондай бағытта тәжірибе алмасамыз. Цифрлы Қазақстан 2020 мемлекеттік бағдарламасында мемлекеттік органдардың қызметін қағазсыз технологияға көшіру қарастырылған еді. Құжаттарды цифрлық форматта сақтап, электронды архив жүйесіне тіркеу бастамасы қарқын алып келеді. Аймақтар арасында облысымыз құжаттарды цифрлық жүйеге көшіруде алда келе жатыр. Жас архивистердің конкурсы бұл жастарға бір-бірімен тығыз байланысуға, танысуға, біздің архив саласының ісін дамытуға көп көмегін береді. Жастардың өздерінің білімін жаңартуға. Онан кейін айта кететіні, сыр еліндегі мынау жаңадан ғимараттарыңыз тамаша салынған екен. Оны көріп біз өте мақтаныш сезімде отырмыз. Бірінші айтатын жағдай, сыр елінің архивінің цифрлы форматтағысы бүкіл біздің өңір бойынша алда келе жатқан архив. Конкурстың екінші кезеңінде қатысушылар бейнеролик көрсетеді. Сонымен қатар өздері қызмет ететін мұрағаттың жұмысымен таныстырады. Ал біздің архивтің 7 қыры тақырыбында көрерменге үй тапсырмасын ұсынатын болады. Мереке Жалғас, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожа Ахметов, Қызылорда телеарнасы.